100 нақты қадам ұлт жоспары еліміздің бағыт-бағдарын айқындады. Халықтар келісімі қоғамдық қорының директоры Зиябек Қабылдинов осылай дейді. Елбасы халыққа жолдаған 5 институционалдық реформасында қоғам елдің алдындағы мәселелерді қалай шешудің бағыт-бағдарын көрсетті. 100 нақты қадамда осыны тікелей орындау жолдары айқындалды. Біздің ойымызша қоғамда қалыптасқан мәселелер осы 100 қадамның арқасында шешіледі. Бұған сенімдіміз, деді қор директоры. Оның айтуынша, бүкіл ел болып осы мақсат-міндеттерді орындауға атсалысып, күш аямауымыз керек. Қазір әлемде экономикалық дағдарыс деген жүріп жатыр. Одан басқа алып мықты мемлекеттер бірін-біріне санкция жіберіп жатыр. Одан басқа мына көрші елдердің валюталары девальвацияға ұшырап жатыр. Сондықтан мына ішкі проблемаларды шешуге және әлем көрсетіп отқан мәселелерді шешуге осы 100 нақты қадам осыған бағытталған.